Эсенсизбек кымбатты көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз әмеңгерлік деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Ақын Фатих Ақынұлы және тарихшы Әсел Асқарқызы. Студиямызға хош келдіңіздер. Енді жалпы әмеңгерлік деген тақырыпты алып отырмыз бүгін сыралғыға. Жалпы әмеңгерліктің тарихына тоқтала өтейік шалдымен. Әсел ханым, өзіңізден бастасақ. Енді әмеңгерлік қазақ халқында жалпы салт-дәстүр көп қой. Солардың бірі осы әмеңгерлік. Әмеңгерлік ол қайдан шықты? Ол ата-баба қазағымыз жесірін, жетімдерін жылатпаған. Сол себептен де соларға қамқор болу үшін, егер де жаңағы ағасы қайтыс болып жеңгесі жесір қалса, немесе інісі қайтыс болып келіні жесір болып қалса, бала шаға жырақта қалмасын, жаңа жесір жесім жылап қалмасын деген оймен, ниетпен осындай салт-дәстүр қазақта болған. Жаңа түп-төркіні содан пайда болған. Ол енді бала шаға осы өзінің туған туысқандарының ортасында өссін деген ниетпен пайда болған дәстүрлердің бірі. Енді аға тек басты себебі осы, иә? Жесір жетімді жылатпау мақсатында дүниеге келген дәстүр шығар деп ойлаймын. Қашаннан бері жаңағы осы дәстүр? Енді оны нақты қай кезеңнен пайда болғаны белгісіз. Енді салт-дәстүр болғаннан кейін ол қазақ қазақ болғалы деп айтып жатады, иә? Пайда болған шығар. Енді қазақта мынандай сөз бар ғой. Аға өлсе жеңге мұра, іні өлсе келін мұра деген секілді. Содан енді қазақта осындай нақыл сөз қалған. Енді ол не үшін пайда болды? Жаңағы жесім жесірін жылап қалмауынан. Егер де ол әмеңгерлік енді міндетті дәстүр деп айтпаймыз. Егер де жаңағы жесір қалған әйел адам өзінің келісімімен, ата-ана енесінің, туған туысқандарының келісімімен батасын алып, жаңа бала шағасын өсіру үшін інісіне немесе ағасына үйленіп отырған, тұрмысқа шығып отырған. Егер де әйел адам жаңа қарсылық білдіріп, жоқ, мен өзімнің ошағымды түтетіп, бала шағамды өзім өсірем деген жағдайда, барлық туған туысқандары оның мүмкіндігінше көмектесіп, бала шағасын жетілдіріп өсіруге қолғанат болған, қамқоршы болған. Рахмет, Әсел ханым. Енді Фатихағадан сұрайықшы. Жалпы әйел ерден кетсе де елден кетпейді деген мақсатта, иә, жалпы осы әмеңгерлік деген. Тағы қандай себептері бар? Енді әмеңгер деген сөздің өзінің түп нұсқасына қарайтын болсақ, ол аманат деген сөзден келіп шығады. Өйткені үйленіп жатқан келін, сол үйге келін болып түсіп жатқан ол аманат. Өйткені ұзатқан кезде ата-анасы қызды не дейді? Мен аманат еттім дейді. Сол кезде ұл жақтың, жігіт жақтың адамдары не дейді? Ата-анасы біз аманатты қабылдап алдық дейді. Енді біз қазақ аманатқа қиянат етпеген халықпыз дейміз ғой. Сондықтан Құдай тағала басына салды, сол аманат еткен Құдайға соған қоса оның қайтыс болып кетті. Дүниеден озып кеткен ен онды оны жесірді жесір қалдырып қоюға болмайды ғой. Жесір жылап жатса, Құдай қосқан қосағы жоқ, жан жылуы жоқ, жетім жылап жатса. Демек, жесірдің жылауы жетімнің қаңғуынан кезіндегі ақсақалдар бір ауылда жетім бар болса, бір ауылда жесір бар болса, әуелі ұйықтамаған дейді. Менің құлшылығым қабыл болмай қалама Құдайға деген. Жетім жылап жатыр, қалай менің құлшылығым қабыл болады деген. Сондай өзінің аманатына, ауылдың аманатына, әуелі ауылдың ақсақалының өзі сол ауылға түскен келінге сондай аманатпен қараған. Тек қана отбасы ғана емес. Жетімдердің аз болуы соңында бір жаңағыдай. Бұл жесірді қаңғытпаған, жетімді жылатпаған деген әңгіме осыдан шықты бүгінгі тақырыбымыздағы. Жалпы осы әмеңгерліктің жолымен жаңағы тұрмысқа шығып жатқандықтан да бізде жесірлер, иә, қазіргі сияқты жетімдер тіпті бізде кеше ғана осындай тақырып болды. Жалпы қазіргі кезде жесір мен жетімдер көбейіп кетті расымен де, иә. Енді жалпы айтыңызшы аға, жалпы
қазақтың әмеңгерлігі жайында дінімізде не дейді? Енді бұл әмеңгерлікті алу біздің тек қана қазақ тарихында болған жоқ. Адамзат өмірінде болды десек болады. Оған адамзаттың сардары дейміз, ұстазы дейміз, ардақты пайғамбарымыздың тұсында да болған жағдай. Бұл жағдай. О кезде олар аманатты жаңағы жесірді алатын кезде оның мал мүлкіне ие болу. Және ол жаңағы жесір болып қалып қалған келін денсаулығы барысынан немесе балалары ұсақ тіршілік жағынан қатты қиналатын жағдай болса, болмаса күйеуінен қалған мал мүлкі жаңағы кішкентай жетім балалар ие бола алмай қалады. Сондай жағдайда әйел адам ол жерде тыс жүріп малға еріп ол қолынан келмейді шығар, мал дүниені жинау немесе сауда жасап көшеге шығу ол заманда енді мүмкін болмайтын да шығар. Сол заманда қайткен жаңағы әмеңгерлікке беріп үйлендірген. Және оған үйленгенде ол адам оған үйленбейтін болса, басқа біреуді талдап үйленем дейтін болса, қайткен оның ана мал дүниесіне сон ие болатындай сондай аманатты алып қалатын болған туыстарына. Бір-біріне сондай аманатқа қиянат етпеген. Қазақ салтында да сондай. Қазақ салтында егер келінді жесір қалып қалған інісі немесе қайтыс болған жігіттің ағасына үйленем дейтін болса, өзіне еркі салады. Үйленем дейтін болса, үйлендіреді. Мәжбүрлемеген. Мәжбүрлемеген. Оның өзін сонда жаңағы келінге салған. Ал келін басқа біреуге үйленем дейтін болса, енді жыл уақыт болып, мен рұқсаттарыңызды беріңіздер, мен басқа біреуді талдап үйленем дейтін болатын болса, онда қайткен ана мал дүниесін жаңағы алып кетпейтін болған. Ана ер жеткен бала болса, немесе жаңағы кішкентай баласын қалдырып кетем дейтін болса, өзінің атасы менен апасы алып қап бағып, кейін ана балалары еріп кететіндей жағдай болса, егер омырауда баласы бар болып, балаға болмаса, анамнан қалмайын деп еріп кеткен жағдайда да, ол бала кейін ер жеткен кезде жаңағы мал дүниесін түптігі сол қалпында соған беретін болған, үйленіп үй болған кезде. Біз тек қана ол жесірдің өзіне ғана емес, мал дүниесіне де сондай қиянат етпеген қалыптың ұрпағымыз. Енді Әсел ханым, айтыңызшы, жалпы осы әмеңгерлікке жасы келген жаңағыдай бала шағасы жаңағы өсіп жетілген келіншектерді алмаған ба? Тек қана жаңағы жастай жесір қалған қыз келіншектерді алған ба? Жоқ, енді әйел адамның да жаңа айтты, ер адамның да өз еркінде болған ғой. Егер де жаңағы келісім болып, ата анасы ата енесі рұқсатын беріп жатқан жағдайларда ол енді жасына қарамаған шығар деп ойлаймын. Жаңағы ең бастысы бұнда жаңағы отбасын сақтап қалу ғой. Көмек, қамқор болу соларға. Егер де жаңағы келісім болып, екі жақта келісетін жағдай болып жатса, онда баталарын беріп осындай әрекетке барған. Егер де жаңағы қарсы болып жатқан жағдайларда, онда оған ешкім мәжбүрлеп бір-біріне қосу ондай. Енді қараңыздаршы, жалпы бұрынғы кезде әрбір бала ата-анасының сөзін екетпей орындаған. Мысалы ата-анасы жаңағы айтса, біздің келін осылай-осылай жесір қалды, сен алсаң да аласың, алмасаң да аласың. Өзінің баласын мәжбүрлеген, ал келінді мәжбүрлемеген бе? Әлде екеуіне де бірдей жаңағыдай таңдау қойған ба? Енді бұл туралы арғы тарихты айтпай ақ қояйын, өз көз алдымда болған бір жағдайды айтайын. Өзімізде жақын ауылдас бір ағамыз үйленді. Бұрын бағы қазір ме осы? Осы міне үйленгеніне де бір 20 жыл ғана болды. 20 жылдың алдында болған жағдай. Ана жігіт, біз бойдағы жігіт, жас жігіт 20-ларға келген. Ағасы да сол, ағасы да 20-21 келген, бірақ ағасы айғасы қайтыс болып кетті. Жаңағы әйелге үйленгеннен кейін. Бала бар ма ортада? Ол ортада бала болмады. Үйленді, үйленгеннен ағасы қайтыс болды. Қайтыс болып кеткеннен кейін содан жаңағы жеңгесінің сондай ағасын жоқтап жылаған сондай бір жаңағы көзінің ағасына деген қимастық сондай мейірімін көрген кезде ана жігіт өзі ата-анасына барып айтқан ғой. Мен мына жеңгемді жылатпаймын. Жеңгемді алайын. Сонда айтады, онда жеңгенің өзінен сұрайық дейді. Яғни сұраудың өзінде сонда бірден біз айтамыз, үстемдік жасаған дейміз. Әуелі ана келінге барып, балам сен мына балаға тиесің бе деп айта алмаған ғой. Айта алмаған, қана қыздың төркініне шығып, біз осындай деп отырмыз деп, сөйтіп айтқаннан кейін барып, қайткен, рұқсат еткенде олар барып айтып, осындай балам қайтесің, қаласың, мына бала саны осындай алсам деп отыр деп, айтқаннан кейін барып жаңағы жігіт жеңгесі мақұл деп қосылғаннан кейін сол жігітпен жаңағы үйленді. Қайнысымен.
қазіргі таңда тату тәтті балашағасын өсіріп өндіріп өркендеп отыр. Жеңгесі өзінен жаңа 10 неше жас үлкен. Бірақ сол үлкен болса да сол күні бүгін аял алақанына салып отыр. Ол жігіттің азаматтығына таңғалам мен. Күні бүгін сол жаңағы әйелін сондай қадірлейді, сондай қастерлейді. Бір жерге бір жаяу кетіп барса, жоқ жаяу жүрмеймін. Өзім апарам деп сүйіп жатқанда мен бір күні сырласып отырдым да сұрадым. Аға сырын айтыңызшы десем айтады. Ағамның аманаты дейді. Ағамның аманатына ие бола алмасам, қиянат жасасам, онда менің кім болғаным дейді. Демек қазір бақытты. Иә, бақытты. Бір жағынан әйелге деген өзінің мейірімділігін көрсетті жесірге, бір жағынан ағасына деген үлкен аманатқа қиянат жасамады. Рахмет Фатихаға, өте дұрыс айтып отырсыз. Қазір бұл әңгімеге де ораларымыз, назарымызды бейнесюжетке аударайықшы. Қазақ халқы әмеңгерлік заңын қатаң ұстанғаны тарихтан белгілі. Әмеңгерлік жесір қалған әйелді ақсақалдардың кеңесімен қайтыс болған күйеуінің жақын бауырларының біріне өз қалауы бойынша тұрмысқа беруі. Ертеде жесір әйелдер ерден кетсе де елден кетпек жоқ деген қағидаға бағынған. Жесір әйел рұқсатсыз ешқашан басқа бір ауылға көшіп кетпеген, немесе басқа жаққа тұрмысқа шықпаған. Мұның да өз мән-маңызы бар. Біріншіден, әйел де балалары да туыс-туғаннан бөлінбейді. Ру ел қауымдастығында бірге тәрбиеленеді. Өмірде тұрмыста қиындық көрмейді. Бұл салттың түбінде жесір ана арқа сүйер қорғанынан айырылғанда қамқорсыз қалмасын, балалары жетімсіреп, әке мейірімен тәрбиесінен ада өспесін деген үлкен жауапкершілік жатыр. Жетімін жылатпау, жесірін қаңғыртпау үшін атқарылған әмеңгерлік салты бүгінде жалғасын тауып жатыр ма? Қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, бүгінгі сұралғының тақырыбы әмеңгерлік деп аталады. Байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872-82. Енді жалпы айтыңыздаршы, осы дәстүр әлі күнге дейін бар ма? Жалғасып жатыр ма? Әмеңгерлік дегенді. Енді бұны кесіп жарып, қарсымын, қарсы емеспін деп айту мүмкін емес шығар. Себебі бұл тағдыр ғой. Адамның өмір болғаннан кейін неше түрлі оқиғалар болады. Тағдыры әртүрлі болады. Енді басқа салып жатса, әйел адамның жағдайы, ер адамның жағдайы, мұнда ойлаймын ең біріншіден құрмет, сыйластық, иә, бауыр арасындағы, ағасына деген, інісіне деген құрметі, сыйластығы содан туындап отыр деп ойлаймын. Енді Фатиха ағасыз ба ойлайсыз? Енді біздің қазақ тарихында да мұндай жағдай бүгін болған жоқ, немесе бұрын ғана болып, бүгін таңда болмай қалды десек, онда біздің сол баба жолын, бабаның аманатына қиянат жасап жатқанымыздың белгісі болады. Жетімнің көбеюі, жесірдің көбеюі бұл соның белгісі болады, қиянаттың белгісі болады. Кешегі өткен Құнанбай өзінің ағасы қайтыс болып кетті, бірақ Құнанбай өзі үйленіп алған адам. Үйленіп алғанда өзінің ағасы қайтыс болды, қайтты, жеңгесін әмеңгерлікке алды. Жеңгесі ұлжанды әмеңгерлікке алды. Ал Ұлжаннан кім туды? Ұлжаннан Абай туды. Егер біз бұны сондай бір бұрынғының әңгімесі қазіргінің қатысы жоқ десек, онда біз бүгін адамзаттың бетбейнесі деп, ұлтымыздың бетбейнесі деп мадақтап жатқан Абайымыз дүниеге келмеседі ғой. Бір алла біледі ғой. Абайды негізге ала отырып, Абай туды деп жаңағыдай қазіргі 21-ші ғасырға осы әмеңгерлікті қайта жаңғыртса қалай болар екен? Әрине, бұл қазіргі қоғаммен көзқарасын алып айтсақ, қазіргі көзқарас адамдар жүрегін бір тар қорапқа қамап тастаған сияқты көзқараспен болдық та, мен қабылдай алмаймын, мен көтере алмайды екенмін дейміз де, мен деген дүние қазір басым ғой, менменшілдік басым болды, бірақ біз мен дей тұра өзіміз көз алдымызда жүрген жетімнің тағдырын немесе жесірдің тағдырын соның орнына өзімізді қойып ойладық па? Жетім не деп жүр? Жетім жат біреудің қолына барып, жат біреуді әке дегенді қалап отыр ма? Өзі қаламайтын бір адамды әке деуді. Бәлкім жетім өзінің туыс бауырына жақын шығар. Өзінің бірге тетелес өскен жаңағы аға інісінің балаларымен жақын шығар. Біз оны ойладық па? Ал жесірші? Жесір жарайды. Оның таңы атпай жатқан шығар, күні батпай жатқан шығар жалғыздықтан, жүрегін жалғыздықтың қайғысы мұжып жатқан шығар. Содан кейін ол қайтеді? Сол жалғыздық деген бір
Yani Allah Tağalağa gana jarasatın jalgızdıkta basına salgandan keyin ol sol jalgızdıktan şarşap tım kursa birüü menen bir kese şayды bölüp içip ışıp sırlasıp oturayın dep taldap sonday jağdayga baratın çıkar. Belkim sol jañağı özünün küyeuinin tuus bawırınan ümit ететин çıkar. Mına jetimderge ye boqıp almayma bolmasa janımda oturup bir qattı qayırım jumısıma kömüktesi salsa başqa odardan iştenge talap etpesedim qoy dep. Belkim jesirdin de köngülünde sol bar çıkar. Biz men deyimizde onun bärine jawap tastaymız da sonun keyin osunday jağdayga barıp jatırmız. Sonda endi Fatihaga jalpı dürüs aytıp otursız qoy biraq jañağı qazirgi qoğam onu qabılday alar mı eken? Қазіргі қоғам, қазіргі қоғам бұрынғы қоғамнан ештеңе өзгеріп кеткен жоқ. Бұрынғы жасаған өмірді біз қазір жасап жатырмыз бұрынғы адамдардың өмірін. Бұрынғы замандағы жыл 12 ай болса, қазірде жыл 12 ай. Бірі 13 ай өмір сүріп жатқан жоқ. Енді қазір заман өзгерді, адам өзгерді дейтіндер көп қой. Ол адам өзгерді, заман өзгерді деген ол ауыздағы тақырып. Санадағы емес. Ауыздағы тақырып. Аға, енді сана өзгерген ғой қазіргі тақырып. Ал біз санамызды өзгерту үшін санамызды өзгерген сананы өзгертпеуге де болады. Өзгеріп кеткен сананы қайта қалпына келтіре аламыз. Ол үшін қалпына келтіру үшін ұрпақ ұлтын сүю керек. Ұрпағын сүю керек. Ұлты үшін күйіну керек. Ұлты үшін күйінбесе, онда жетімдердің саны асқан, жесірлердің саны асқан. Бірінші ұлтын сүю керек. Рахмет Фатихаға. Енді Әсел ханымға сұрақ қояйықшы. Жалпы әмеңгерліктің басты мақсаты өзінің жаңағы ұрпағын ия басқа әулетке жібермеу мақсатында ғой, ия. Ал қазіргі кезде ондай жаңағы салт-дәстүріміз ұстанып жатқан жоқ, ондай дүние қазіргі таңда жоқ, ия. Жаңағы күйеу қайтыс болып кеткен жағдайда басқа жаңағы ер азаматқа тұрмысқа шығып, ия, не болмаса жаңағыдай әртүрлі дүниелер болып жатыр ғой. Өгей деген дүниеде осыдан шығып жатыр қазіргі кезде. Енді қазіргі заманда көп жағдайларда енді әмеңгерлікті бай қойғанның өзінде бұл нәрсенің екі жақты ұшы бар ма деп ойлаймын. Қазіргі замандарда енді көп отбасыларда өзінің бауырының баласынан бөлек өзінің баласы шағасын асырап жеткізе алмай, оған дұрыс тәрбие бере алмай жатқан отбасыларды кездесіп жатыр қоғамда. Енді соған қарағанда қазіргі кезде енді адамдардың психологиясы басқа ма деп ойлаймын. Бұрынғыда енді ұрпаққа деген сондай ұрпақты бағалау, ия, қазіргі кезеңдерде сондай ұлттық құндылықтар жойылып бара жатыр ма деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасыз Әсел ханым. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тікелей эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіз ба? Сауалыңызбен бөлісе беріңіз. Ақтаудан бастап ал Шымкентке дейін темір жол салу керек. Бұрынғы темір жол технология бола береді. Шетелдіктерге темір жол салдыру керек. Ана партия істесін. Партия істеуге болады. Адал партия істесін. Аға, сіз қай жақтан хабарласып отырсыз? Бейнеуден. Бейнеуден. Есіміңіз кім? Баруына жақсы болса, барып келу. Есіміңіз кім? Серік. Аха, Серік аға, енді біздің хабарға хабарласып отырсыз. Біздің бағдарламаны көріп отырсыз ғой. Жалпы бүгінгі тақырып әмеңгерлік жайында. Ойыңыз қандай? Әмеңгерлік жайында. Адамдар барып келуіне жақсы болды. Жақсы емес болды. Аға, әмеңгерлік жайында ойыңыз қандай? Сіз пікіріңізбен бөліссеңіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты, мүлде біздің жаңағыдай тақырыпқа сай емес дүниені айтып отыр. Енді Фатихаға жаңа Әсел ханым айтып отыр. Жалпы өзгенің баласы тұрмақ, жаңағы өзінің баласын асырай алмай отырған жандар көп қазіргі уақытта. Иә, өйткені бұрынғы заманда да ойбай, мынау жесір қалған екен деп кез келген біреуіне ұстап бере салмаған. Алды менен сол жесірге ие болатын азаматтың тірлігіне қараған, жөн жайына қараған. Бір биеден алада құлада туады дейді, бір әкеден туып отырса да сол балалардың мінез құлқына, көпшілдігіне, бауырмалдығына, мейірімділігіне, өзінің
can bağırlığına, cevap kesiliğine, adam kesiliğine karayı oturup, ey, osu jesterge, jetimge iye bolsa, mınau iye boladı. Ertең ананы қаңғытып тастамайды. Фатихаға жалпы жесірдің өзіне таңдау қойғанда да жаңағы адамгершілігіне, я оның тұрмыс жағдайына өзде кенше қараған ғой. Сондайды жаңағы таңдаған, я. Сондықтан да бүгінгі таңда кез келген отбасы жан баға алмай отыр, бір өзін жан баға алмай отырып, енді біреуді алып қайтып жан бақтырмақшы деген сияқты біз көзқараста байлам болуымыз керек. Қолынан келетін адам бәрінде жасайды. Жесірін қаңғытпасын, жетімін жылатпасын. Енді Фатихаға айтыңызшы, сол кездегі әмеңгерлік мәселесін жаңағы ру ақсақалдарының басқаруымен кәдімгідей бұл бір күнде шешіле салатын дүние болмаған. Я, ал қазіргі кезде бізде жаңағы ақсақалдар алқасы бір жаңағы дүниені шешу деген мәселеге келгенде бізде қиындық туып қалмай ма? Содан кейін бұны қазіргі қоғамдағы жастарымыз қалай қабылдар екен? Енді қазақ шіркін данышпан ғой. Көп нәрсені бір ақ ауыз сөзбен айтқанда тұжырымдаған. Әке тұрып ұлы, ана тұрып қызы сөйлемейді деді. Солай деді де, қайтты үлкенді сыйлап, құрметті үлкенді тыңдау деді. Дала заңына бағынды. Сондықтан адами құндылық та о заманда болды. Бүгін ғана адами құндылық болып жатқан жоқ, бүгін ғана тек қана осындай біз сауатты болып керемет болып кеткен жоқпыз. О заманда да қазақ халқының, біздің ұлтымыздың, адамзаттың өркендеуі болды. Сондықтан ол заманда ақсақалдар да сондай сөзіне ие болатын дуалы ауыз болды. Сөзі өтетін адам болды. Қазір ондай жоқ. Сөзін тыңдай білетін адам болды. Қазір жоқ деп айтпаймын, бар. Сөзді әгі тыңдамаған сөз жетім дейді ғой. Сондықтан сол ақсақалдың, сол қадірлі ақсақалдың қадіріне жете білетін халық болса, ақсақалдарымыз бар. Ал біз қазір жастар сөйтет, жастар бүйтет деп айтамыз. Жастар кім? Жастар қайдан шықты? Жастар аспаннан аяқ салбырап түскен жоқ қой. Ода ата-анадан тәрбие алып шықты емес пе? Оның ата-анасы не істеп отыр? Ата-анасы сол баланы тәрбиелеп, бағып, қоғамға қосты емес пе? Сол ата-анасын, сол ата-анасын тыңдайтын шығар ол ұрпақ. Бірақ қазіргі таңда ата-аналар да бұндай жаңағы дәстүрге қарсы емес пе? Ата-ана қарсы болса, ол ата-ананың ол ата-анасы, оның да ата-анасы бар. Оның ата-анасы айтпаған шығар. Ұлтыңның, сенің халқыңның тағдыры, салты, дәстүрі өнегесі деп айтпаған шығар. Біз өнегемізді, салтымызды, дәстүрімізді бүгінгі ұрпаққа үйретпесек, бізден кейінгі ұрпақ оны ауадан алмайды ғой. Фатихаға айтыңызшы, жалпы қазіргі уаққа бізге әмеңгерлік дәстүрі керек деп ойлайсыз ғой, иә? Әрине. Иә, Әсел ханымнан сұрайықшы. Әсел ханым, сіздің ойыңыз қалай? Енді қарсымын ба, қолдаймын ба? Иә, енді тарихшы ретінде айтыңызшы, бұл өзі тозған дәстүр ме, не болмаса жаңағы озық дәстүр ме, қалай айтасыз? Енді қазіргі қоғамда бұл енді күнде кездесіп жатыр деп айта алмаймыз бұл дәстүрдің, иә? Бірең сараң бар. Иә, бұрын болған, енді қазақта бұрын болған, ол туралы деректерде де кездеседі. Дина Нұрпейісовамыздың өзі жаңағы ауыр кезінде жесір қалып, жары қайтыс болғаннан кейін әмеңгерлікпен күйеуге шуға мәжбүр болған. Нұрәлі. Иә, Нұрәліге. Інісі. Иә, сондай тарихта белгілі фактілер бар. Қазіргі кезеңдерде енді ол кезде мүмкін әйел адамның қоғамдағы рөлі басқаша болды, иә? Әйел адам бала тәрбиесімен айналысты. Отбасының, үйдің ошағы ретінде, иә, бала тәрбиесімен, үй ісімен айналысып отырды. Қазіргі заманда енді әйел адамдар ер адамдармен қатар жұмыс жасап, қызмет етіп, көп жағдайларда үйден гөрі далада көбірек жүреді. Сол себептен енді қазіргі кезеңдерде жастар осы салт-дәстүрді ұстана береді деп айта алмаймын. Жақсы, Әсел ханым, қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Тыңдап отырмыз сізді. Қазір әмеңгерлік дейді, мысалы қазақтың салт-дәстүрін айтып отырмыз ғой біз ше. Мына бәрі ананың тілінен, ананың тәрбиесінен дейді мысалға. Сол ана мысалға мына екі отырған жаңағы бойжеткен мысалға мына кісілер біздің ұрпақ тәрбиелесе біздің қазақ жаман болмас еді. Аға, енді қазір Еуропаға неге еліктеп кеттік те, мысалы әмеңгерлік деген ол ана жетімді жаңағы жетім баланы сыртқа жібермеу, жетімді жылатпау, сол қамқорлығыңды алу болған мысалға. Соны дұрыс түсінсеңіз деймін менің ойым. Аға, енді қазір аналар балаларын жаман тәрбиеледі, тәрбие бермей жатыр деп айта аламыз ба? Мен өйтіп айтпаймын.
Bırak bizde kazık barsan bala bakşağa orşa, orşa veren ekin Kazak'tın ana sanası dağı nenin bari görüyordu. Sınıfı sınırma aydın. Ya, şimdi jalpı əmengerlikke pikiriniz qanday, oyunuz qanday? Menin oyum ala, eğer de jana ayel balası kesir kalatın bolsa, özünün kelisin berse, ana baldarım de asırtka şıkpasın, özün kepres körmeyin dese, oğan kelisi o boladı. Onlara iki jata kelisin bol kere bol. Әйтпесе белден бар, ана ер адам бар, мен алам деген болмайды ол. Өзіңізді таныстыра өтіңіз, қай жақтан хабарласып отырсыз? Менің атым Қадиров Мырзатай Аманжолұлы. Мырзатай аға, қай жақтан хабарласып отырсыз? Алматы облысы, Ұзынағаш, Жамбыл ауданы, Самсыдан хабарласып отырмын. Рахмет аға, сізге алғыс білдіреміз. Бұл шындық ол, мысалы, бұл мысалы әйел баласы кінәлауға да, ерте де кінәлауға болмайды. Егер де келісілсе, қазақтың тірлігі бәрі оңалады. Дұрыс айтасыз аға, рахмет. Енді расымен де, иә, жаңағыдай бұрынғы заман мен қазіргі заманды салыстыра алмаймыз. Бірақ жаңа сіз айтып кеттіңіз, өзгерген ештеңесі жоқ деп, иә. Бұрынғы кезде әйел адамдар жаңағы ошақ қасында болған. Иә, баланың тәрбиесіне жаңағы өз өмірін жаңа арнаған. Ал қазіргі кезде қалай? Әйел адамның барлығы жұмыста, қызметте, иә, өзінің бір қызметі бар. Олар да ер азаматтар сияқты ақша таба алады, олар да жаңағы жесір қалған жағдайда баласын тәрбиелеп жеткізе алады, иә? Аға, қазір өз ойыңызбен бөлісесіз. Алдымен телефон қабылдап алайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. А, саламатсыздар ма? Мен сіздерге біріншіден үлкен рахмет айтайын деп, мынау осы жақыннан бері мен сіздердің бағдарламаңызды көріп отырмын. Қазаққа, мына біздің халқымызға деген нағыз керек бағдарлама екен. Рахмет. Бүгінгі тақырыптарыңыз, мен өзім ойлаймын, әмеңгерлік деген енді ол ешкім жетіскеннен болмайды ғой, ондай жағдайға бармайды ғой. Мен ойлаймын, әкесіз өскен ұлмен әкесімен өскен жаңағы ұл екеуі айырмасы үлкен жоғары деңгей ғой деп ойлаймын. Жоқ, екеуі айырмасы үлкен ғой деп ойлаймын. Біздің қазақ халқымыз соны жаңағы бағалап, әкесіз өспесін деген жаңағы жағдайы шығар енді деп мен өзім ойлаймын. Ұрпағын ойлаған демек. Иә, ұрпақты мына әкесіз өсірмеу мақсатта осы әмеңгерлік. Түсіндік аға, рахмет сізге. Өзіңізді таныстыра өтіңіз, қай жақтан хабарласып отырсыз? Мен Түркістан облысынан Нұрлығали деген азаматпын. Мынау сіздердің хабарларыңызды көріп өте қуанып отырмын. Басқа да мынау жаңағы теледидарда осындай үлгі көрсететін, жақсы мына қазақи дәстүрді қолға алатын осындай жаңағы хабарлар көп болса екен деп өзім тілеймін. Аға, сізге алғыс білдіреміз. Күнделікті сағат 16:35-те, 18:35-те біздің сыралғы хабарын көріп хабарласып тұрыңыз. Рахмет сіздерге. Рахмет. Қымбатты көрермендер, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін біздің арнадан ауыспаңыздар, сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады.
Kuramındağı amin kışkıldarı kandağı kanttın dengeyin azaytıp, onu sıyıltıp aynalımın rettiydi. Belsizlik pen semizlikten arıldad. Ökpenin sozulmalı auruları kezinde paydalı. Tapsırızger 8-727-221-0595. Kazakstan boyunca jetkizu tegin. 221-0595. Sau mal. Derttin şipasın dastırden al. Әрі қарай жалғастырайық хабарымызды. Бүгінгі тақырып әмеңгерлік деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы отыр. Фатихаға жаңа сауал қойдым ғой сізге, иә. Жалпы қазіргі кезде қыз-келіншектер өзім-ақ жеткіземін баламды, иә. Жаңағыдай біреуге қаратпаймын, иә. Өгейлетпеймін деген сияқты дүниелерді айтып жүр. Ондай заман, ондай жағдай бұрында бүгінде болып жатқан жағдайлар бар. Бұрын болатын себебі бұрында бас салып ұстап бағанада айтты қой, ешкімге олай елде сен мынаға тиесің де тиесің, тимесең де тиесің деп айтпады. Мәжбүрлемеді. Ақылмен жеткізді, ақылмен қабылдайтын адам сол туыс туғанда қалам десе қалды. Жоқ, мен жаспын, мен басқа адамға да үйленемін, өзіммен теңім бар сөз салып жүрген немесе сондай бір жағдайларын айтатын болса, оған рұқсат берді. Рұқсат берді, жаңағы мал дүниесіне ие болып отырды. Екіншіден, егер бүгінгі таңдағы мені біз байланыстыра бермейік, жесірдің заңы, жесір дауы, жер дауы деген кезіндегі ата бабаларымызда, қазақтың жеті жарғысында Төле би бабамызда кезінде осы жағдайында түгел қойған заң болған әуелі. Өзінің сондай қазақтың ұстанымы заңы болған бұл жағдайында. Әрине, иә. Бұл жағдайда заң болғанда егер ағайынды 4-5 жігіт болатын болса, 4-5 жігіттің ортасындағы бір жігіт қайтыс болып кетсе, отбасы бар бір жігіт қайтыс болып кетсе, онда соның анау кіші інілеріне үйленетіндей жағдай болып, жаңа келінге айтады ғой, қарағым енді үйленесің бе, бір адам осы жаңағы аға інілерін талдайсың ба жолдасыңның дегенде, талдаймын деп жаңағы інілерінің біреуін талдайтын болса, енді қайнысы ғой, қайнысына үйленемін деп талдайтын болса, қайнысы өзінен үлкен жаңағы ең үлкен ағаларына тоғыз қара беретін болған. Себебі ағасы жол бергендігі үшін. Фатихаға қазір жалғастырамыз, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен, тыңдап отырмыз сізді. Қайырлы кеш, тамаша аман. Саламатсыз ба Ғали апай? Аман болыңыздар. Мына бүгін өте ауыр тақырып екен. Адам баласының бермесін деп қойдық. Негізі ол оңай емес қой. Туған ағасын әйелін алуға бауырмын. Не ағасына туған бауырын әйелін алуға. Бір таныста оқиға болған. Күйеуі қайтыс болып, өзі қайнысына үйленді. Бәрібір бөліп тұрады ананың баласы, ананың баласы деп. Одан да басқа біреуге тиіп, бәрібір соңғы болып қалады ғой, басқаныкі болып. Демек қарсыз ғой, иә? Қарсы болғанмен ауыр ғой. Естімей қалдық сізді. Ауыр ғой, иә? Иә. Аха, Ғали апай, рахмет сізге хабарласқаныңызға. Енді тағдырдың ауыр жеңіл дегенде жеңілі жоқ қой. Құдай салса құл көнді дейді ғой. Бұл тағдыр әмеңгерлік деген тағдыр Алла Тағала ол пенденің басына салғаннан кейін оны қайтеміз деген талқы ғой. Жесір қалған әйел мен қайтемін дейді. Жетім қалған бала мен қайтемін дейді, әкем жоқ дейді. Жесір қалған әйел күйеуім жоқ, мен қайтемін дейді. Ал ағайын туыс бауырлары қайтеміз, жетіміз жылап отыр. Жесіріміз қаңғып кете ме, не болады деп. Соның қамын жей. Сондықтан бұл ауыр және де кез келген адамның қолынан келе бермейтін бір үлкен ерлік. Ол заманда жасы жеткен адам болатын болса, егер жасы 40-тан 50-ден асқан адам болатын болса, күйеуі қайтыс болса, онда ол отбасына ие болып, бала шағасы ер жетіп отыр. Әкесінің шаңырағына ие болатын жеткен балалары бар. Сондықтан оған қам жемеген. Ол жаңағы сырттай көмектесіп бір қатты қайырым жұмыстарына, той томалағына астілеуіне көмектесіп отыратын болған ағайын. Рахмет Фатихаға. Ал жасып қалып қалу бұл Әсел ханымнан сұрайықшы. Әсел ханым, жалпы қазіргі таңда әмеңгерлік жолмен жаңағы ағасына не болмаса қайнынысына тұрмысқа шықпақ түгіл, абысындар бір бірімен жаңағы тату тәтті емес. Бір бірінің жаңағы иә баласын нетпек тұрмақ енді шынымен қайын інісінің не болмаса қайын ағасының келіншегін алдыртуға мүлдем жаңағы жол бермейтін сияқты.
Bunda men oylap otırım kazır, mesele amengerlikte emes, tärbiyede. Tärbiyede. Eğer de anası, balasına dürüst tärbiye berip, jana amengerlikpen onun inisine, ağasına küyüge şıkpayak, sol kelgen äulетінде bala şağasını alıstatpay, jaqtatpay, olardın jana tatu tatlı ömür sürüp, birge jana ösüp, önüp, sonday tärbiye berip otırsa, onda bala şağası da, janağı ayel adam da eşkayda ketpeytin şıxar dep oylaymın. Sonda, demek, jesir qalğan ayel bar ömirin bala şağasımen sol äuletke arnau kerek dep otırsız. Endi ol jağday artırğan tağdır bolğandan keyin. Ekinci ret turmusqa şıqıp jatat kebirler. Jana aytıldı qoy, ol eger de ayel adam basqağa söz salıp, jana turmus quram dese, onda atanı enesi batasın berip, ruxsat berip, jana qalmal tölenip, solay ol uzatılğan. Бирақ деген мен де жана ол әйел адамның несіне байланысты ғой, берген тәрбиесіне. Егер де ол жана ата-анасынан өзінің жана жолдасының бауырларынан алыстатпай бала шағасын өсірем десе, ол жана әйел адамның тәрбиесіне байланысты деп ойлаймын. Әсел ханым, жалпы рұқсат бермейтіндер де бар ғой. Ондай жағдайда не істеу керек? Иә, мысалы, жесір қалған жағдайда келінін жібергісі келмейтіндер бар, иә. Жаңағы өзінің бауыр еті жаңағы немерелерін басқа жаңағы әкеге қаратып қоймайтындай жаңағы. Қазір енді айтып отырмын, ол тәрбиеге байланысты. Әркім қалай қабылдайды, иә. Ол енді өзінің таңдап тиген жарың болғаннан кейін, үйленген жарың болғаннан кейін олардың туыстарынан бала шағасын алып кетіп, басқа әулетке барып, береке табу мүмкін емес шығар деп ойлаймын енді. Бірақ бар ғой қазір ондайлар. Қазір енді бар, бірақ дегенмен де жаңағы алыстатпай, мейлі оны ата-енесі де жаңағы әйел адам да түсініп, келісіп, ортақ шешіммен енді жауласпай, бала шағасын бір-бірімен жауластырмай, ағайын туысымен сөйтіп бір ортақ шешімге енді өте ауыр тақырып екен енді. Айтудың өзі қиындау дейсіз ғой, иә. Енді Фатихаға, жалпы әмеңгерлікті ұят санайтындар да бар. Жалпы өзімнің ағамның келіншегін қалай мен әйелдікке аламын, иә? Не болмаса мен өзімнің күйеуімнің жаңағы інісіне қалай тұрмысқа шығамын деген сияқты. Соны ойлаудан бұрын сол адам, соны ұят санайтын адам, соны ойлаудан бұрын баласын ойлау керек. Өзінің тұқымын, тұяғын ойлау керек, тағдырын ойлау керек. Соның орнына өзін қою керек. Бірінші, тәрбие тал бесіктен дейді. Бас ауырмағанның құдаймен ісі жоқ деген тағы да бір мақалымыз бар ғой. Өзінің бас ауырмаған, өзі жесір емес, жетім емес, қағанаға арық, сағанаға сарт болғаннан кейін, оны басына кіргізгісі келіп, оның ұлтының, өзінің ұрпағының, туысының тағдырына бас қатырғысы келмейтін, ол тәрбиеден шығып тұрған, сол адамның түсінуінен шығып тұрған әңгіме. Бізге бүгін неге ауыр болып жатыр бұл тақырып? Айтқанға да естігенге де неге ауыр болып жатыр? Себебі біз дайын емеспіз. Біз санамызды дайындыққа емес, басқа нәрсеге жұмсап алғанбыз да, енді содан қиналып жатырмыз. Себебі біз жаңағы қонақ айтып келмейді, қонақтан бұрын дайындығыңды көр деген қазақта бір жақсы сөз бар ғой. Сол сияқты біз бұл тағдырға басымыз аман, деніміз сау күні дайындалуымыз керек. Ей, Құдай өзі сақтасын, сол күні басымызға кеп қаса, біз Фатихаға дұрыс айтып отырсыз ғой. Бірақ қараңызшы, біздің қазақтың қанына сіңген салт-дәстүрді біз қазіргі уақытта қабылдай алмасақ, бұл жалпы қазаққа жат дүние болып саналады ғой онда. Біз оны сонда қабылдау үшін қашан дайын боламыз? Бұл жерде мен ойлаймын, қазіргі заманда, бұрынғы заманда емес, адам басына тағдырына салса, ол адамның психологиясына байланысты, сол жердегі жаңағы отбасындағы адамдардың түсінігіне байланысты деп ойлаймын. Егер де жаңа түсінісіп, бір-бірін мақұлдап, қолдап жататын болса, ол қазіргі заманда да болуы мүмкін. Жаңа мысал келтіріп отыр ғой, иә, айтып отыр ғой, иә, мысал. Есіме тағы да бір келіп жатыр. Иә, Фатихаға, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба? Үзіліп кетіпті байланысымыз. Есіме түсіп жатыр. Бүгінгі заман дейді. Бізге де бүгінгі заманның дәлелі керек болып тұрса, осы аты жөнін айтпай қояйын. Бір қанша жылдың алдында біреудің жалғыз ұлы аяқ асты қайтыс болды. Үйленген, отбасы бар, бір баласы бар еді. Ана жігіт қайтыс болып кетті. Әке шешесі әйтеу шықпаған жан қалды жалғыз ұлына. Бірақ әке шешесіне жалғыз демеу сол ұлынан қалған бір тұяқ болды. Немересі. Немересі. Содан
sol nemeresine ercetip bir 2 yaşqa taman kelgen kezde ana kelindi kelin degen joq so günden bastap qızım dep süytip qabıldadı ana kişiler. Qızım dep qabıldap ata anasına da barıp aytdım. Biz siz buna kelindi bizden alıp ketpeñizler. Bul bizdin qızımız bolsın. Sen de qız bolsa da biz de qız bolsa da bul qaytıp kelip sizlerge de jestir bolıp atanbasın. Biz özü taldasa öz kolumuzdan uzatamız dedi. Süytip jürgende tuğra körşüsü menen ana jañege kelin özleri köngüldir jaqın boldı ma? Taldadı üylenöyin dedi. Quwana quwana ruxsatın berip üylendirdi. Kadimge özünün qızı retinde üylendirdi. Ye özünün awulında, özünün awulındasın dedi. So köşelerinde. Soğan üylendirdi. Künü bugün qaraŋşı adamın tektiligin qaraŋşı, parasatın qaraŋşı, tärbiyesin qaraŋşı. Künü bugün ana uzatıp jirgen indi kelin qoy, söz kelin bop, jester qalan kelin uzattı qoy. Äke şeşe dep ana uzatıp jirgen üyine kelip turat. Menin äke şeşem meni jañağı Әке шешем деп есептеймін. Бала қайда аға? Бала жаңағы атасы мен апасына қалдырып кетті. Қалдырып кетті. Ал ол бала жаңағы әйелдің тиген күйеуін әке деп айтады. Анасын ана деп айтады. Бірақ атасы мен апасын ата апам деп айтады. Қалай жүрекке сиіп жатыр бәрі. Бұл жерде тұрған ештеңе жоқ. Біз жүрегіміздің барлығын, санамыздың барлығын түгелдей ауыр нәрсеге салып алғанымызда солай қараймыз. Негізі біз дүниеге мейіріммен қарауымыз керек. Иә, Фатихаға дұрыс айтасыз. Рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар. Жаңа хабарласа алмай жатқан көрерменіміз қайтадан байланысқа шыққан сияқты. Саламатсыз ба? Алло, естіп отырсыздар ма? Естіп отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Мына кешеде көтерген тақырыбыңыз, бүгінгі көтерген тақырыбымызда қазақ халқының әдет-ғұрпы жөнінде. Өте дұрыс бағдарлама, құштарлық. Енді сіздер тек қана бағдарламада қазақ халқының әдет-салтын бет жағын айтасыздар. Ал бұл неге бұндай? Мына қатысып отқан тарихшы қарындасымыз қазіргі жастар қабылдамайды, қазіргі адам оны мойындамайды деп айтып отыр. Ал соның себебін неге іздемейсіздер? Нағып тереңін қазбайсыздар. Бізде ол үшін, қабылдау үшін жәндегі садиктен бастап балаларға қазақ ұлтының... Аға, оның себебі не деп ойлайсыз? Сіздің ойыңызды білейікші. Менің ойым мемлекет жастарға қазақ деген халықтың дәстүрін айту керек. Мәселе сонда. Осыны айтсайшы, е детсатта айтпайды, е мектепте айтпайды, е жоғары білімде айтпайды. Қазақтың басқа халықтан ажырату үшін қай дәстүр бойынша мойындайсың десек, қандай сұрақ бересіңдер? Өзің ойлашы. Қазақта қандай салт қалды? Ештеңе қалған жоқ. Орысша оқиды, басқа ағылшынға шықтық қазір. Қазақ деген ұлттың жаңғыз әмеңгерлігі емес, бірнеше дәстүрі жоқ болды. Кейінгі жастар қалай қабылдайды оны? Түс көргендей. Кәдімгі дикий. Екінші айтып отқан тақырыптарыңыз, бұның түбін айту керек қой. Қалай баланы тәрбиелейсіз? Әмеңгерлік деген сөзге үркі қарайды, шалқасынан құлап қалады керек болса. Өйткені ол жасы 30-ға шейін келсе, ол мәселені естімесе, мемлекет тарапынан, оқу тарапынан, тәрбиелік тарапынан ешкім айтпаса, естімесе, иә. Енді келіп телевизордан айтасыңдар, өте жақсы. А бұны айту үшін түбінен бастау керек қой. А арғы тарихтан бастау керек қой. Қазақ деген халықты немен ажатасың десе айтамайсың ғой. Қымыз қымыран ішеді, қарайды отырады деп айтамыз ба, не дейміз? Аға, енді өзіңіз, өзіңіздің балаларыңызға, немерелеріңізге айтасыз ба осы салт-дәстүр жайында, салт-дәстүрдің ішінде осы әмеңгерлік жайында? Әмеңгерлік жайында, енді сен енді мына тақырып деген айтып отырсың да, әмеңгерлік жайында жалпы қазақтың үлкенді сыйлау жөнінде, үйде әке шешенің атаман апаның рөлі жөнінде неге айтпаймыз? Айтамыз, оны байқайды. Бірақ біздің айтқанымыз жеткіліксіз. Қоғам болып айту керек. Иә, дұрыс айтасыз. Аға, қай жақтан хабарласып отырсыз? Өзіңізді таныстыра өтсеңіз. Жоқ, таныстырам. Мына ойынды сіздердің тақырыптарыңыз өте жақсы. Бірақ бұл теңізге тастаған бір жәндегі рахмет аға. Жәндегі не сияқты. Түсіндік сіздің айтқаныңызды. Рахмет. Аха, өзіңізді таныстыра өтіңіз. Үзіліп кеткен сияқты. Енді ағаның айтқаны. Енді біз бағанада айтып жатырмыз ғой, тәрбие тал бесіктен деп. Біз бүгін қабылдап, бағанаға сөзім қайта-қайталауға тура келіп жатыр ғой. Біз бүгін қабылдап, ауыр-ауыр деп жатырмыз негізі. Бас ауырмай тұрып, балтырымыз сыздамай тұрып, бақытты күнімізде, әй, балалар, біздің алдымызда осындай тағдыр болып қалса қайтеміз деп. Отбасында бұны талқылай отырған дұрыс. Алдын-ала айту керек. Өйткені жан бар жерде қаза бар. Ертең бейнет келуі мүмкін, қасірет келуі мүмкін, қайғы келуі мүмкін.
сол күні біз қайтеміз деген нәрсені содан бұрын ақылдасқан дұрыс. Фатихаға рахмет. Енді біздің эфиріміз аяқталды. Енді уақыт жетпей қалды. Расымен де, я қысқа нұсқа айтыңыз. Сіз айтып кеткен жаңа қарсы шығып отырды ғой. Мен бұған қарсы шығып отырған жоқпын. Бұл айтып отырым тәрбиеден деп, я. Рахмет. Тәрбиені бала қайдан алады? Отбасынан алады. Жаңағыдай ағаларымыз отбасында бала шағасына түсіндіріп отыратын болса, қазіргі жағдайларда тек қана әмеңгерлік қана емес, басқа да салт-дәстүрлерімізді тәрбие талбесіктен дейміз, басты тәрбие дейсіз ғой. Рахмет сіздерге алғыс білдіреміз бүгінгі хабарға келіп, өз ой-пікірлеріңізбен бөліскендеріңізге. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабар аяқталды. Аман сау болыңыздар.